Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын, қадірменді көрермен! Баршаңызды келе жатқан ораза мерекесімен, Рамазан айымен шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті достар, біз бүгін Қызылорда қаласының автокөлік базарына келіп тұрмыз. Құдай қаласа, сіздер сұраған автокөліктерді барынша іздеп түсіруге тырысамыз. Арнаға жазылып, пікір қалдырып, лайк басып кетіңіздер. Көп көп рахмет сіздерге алдын ала. Opel Vectra автокөлігі, 92 жылы, газ, бензин, 1,8 объем, 700 мың теңге дейді. Toyota RAV4 автокөлігі, RAV4, фарларын жындық қойыпты енді. Автокөліктің сыртқы жағдайы өте әдемі. 2 миллион 800 мыңға берем дейді. Газ бар ма, аға? Бензин, 2 объем, титановый диска, автомат, иә, автомат. Әдемі автокөлік екен, иә. 2 миллион 800 мың. Қалай, достар? Комментарийге жазып кетіңіздер. Қыздың көзі қызылда деп, Audi 100 автокөлігі, 92 жылғы, миллион 400 мыңға келеді дейді егесі. 2,6. Түсі әдемі екен енді, механикалық қорап. 99 жылғы Honda автокөлігі, Honda CR-V, болар бағасы 3,5 миллион дейді. Аппақ түс, қазақ учет, автомат, 2 объем, бензин. Номері, кондиционер, климат контроль, бәрі бар екен. Түсі әдемі, иә, түсі де әдемі, автокөлік те әдемі. Жақсы автокөлік. Мынаусы мата екен. Қазақ учеттағы Mazda 323 нұсқа, автомат, 95 жылғы, 1,8 көлемі. Сәннің көлігі ғой кезіндегі. Нөміріңізді айтып жіберіңіз. 37. 777. 422. 422. 46. 46. 14. 46 14 нөміріне хабарласасыздар. Қыздың көзі қызылда деп, тағы біреуін тауып алдық. 94 жылғы ондық Камри автокөлігі, объемы 3, 2 миллион деп тұр енді. Міне номері, қорабы автомат, титановый диска, не кнопка бар, соның бәрі істеп тұр дейді. Жаңағы нөмірге хабарласыңыздар. 98 жылғы Audi A6 автокөлігі, механика, 2,4, сигнализациясы бар екен. 2,5 миллион деп қойыпты енді, саудасы бар дейді. Хабарласыңыздар. Honda CR-V автокөлігі, 2,5 миллион дейді окончательно. Оң рульді автокөлік, 96 жылғы, 2 объем, автомат, серебристый цвет. Кондиционер істеп тұр ма? Істеп тұр екен кондиционер. Салонда әдемі. Мерседес Е 320, 2000 жылғы, Миллениум дейді ғой оларды, Миллениум. Қазір автокөлік егесінің нөмірін түсірейін. Номері көрінді деген ойдамын. Хабарласасыздар. Жағдай жақсы екен енді автокөліктің. 4 миллион 200 мың деп тұр. Audi B4 автокөлігі, 2,3 газ, бензин, 92 жылғы. Номерін қалдырдым. Миллион 200 деп қойыпты енді. Автокөліктің егесіне хабарласып сұрап көріңіздер, қаншаға береді екен. 124 шанақтағы Мерседес автокөлігі, 95 жылғы, бензин, 3,2, автомат, 3 миллион 300 мың дейді енді. Автокөліктің егесі хабарлассаңыз, түсетін шығар. Автокөлікті әдемілеп істеп қойған екен. Дискілері де әдемі, қап қара түс. Әдемі енді, автокөлікті әдемі істелген. Жаңағы нөмірге хабарласып білсеңіздер болады, достар. BMW 543 нұсқада, 93 жылғы, бензин, 4 литр дейді. Механикалық қорап. 2,5 миллионға берем дейді автокөліктің егесі. Титановый диска. Әдемі, түсі әдемі. Іші жасалған екен, ішінде бір көрсетіп өтейін. Иісі әдемі, иісі аңқып тұр. Volkswagen Minivan автокөлігі T5, 2006 жылғы. Көлемі қанша? 2,5 дейді. 6 орындық. Олар бағасы 3 миллион 800 мың дейді. Нөміріңді айтып жібер. 8747 205 19 92. Осы 1992 нөміріне хабарласасыз. 92 жылғысын алып. Ақ түс, сыртына ешқандай удар алмаған дейді. Механикалық қорап. Салон жақсы сақталған екен. Артын көрсетейін. Өтіп кетсін. Тағы бір Passat универсал көріп тұрмыз енді. 750 мың теңге деп қойыпты. Механикалық қорап, көлемі 1,8, бензин, 91 жылғы. Нөміріне хабарласып көріңіздер. Audi A6 автокөлігі, 1994 жылғы, газ, бензин, көлемі 2,4, бағасы 2,6 екен. Газ, Бағасы. бензин. Аха, бағасы қанша? 3 миллион 400. Болар ше? 3 миллионға қанша? 3 миллионға дейді. Нөміріңізді айтып жіберіңіз. 871 201 41 11. Осы нөмірге хабарласасыздар. Вишневый цвет. Автокөлік боялған. Қорабы автомат. Алды электропакет. Кондиционер істеп тұр ма? Ремен ағып тастаған, кондиционер істейді дейді. Универсал ғой, универсал. Көлікті әдемілеп істепті енді. 95 жылғы мына жерде тағы бір ешкі тұр екен. Автомат дейді. Бағасы 2 миллион 300 мың. 95 жылғы. Бензин екен. Номерін қалдырдым. Мұнда бір джип дейміз ғой енді біздің тілмен. Форд автокөлігі тұр, 5 миллион дейді. Дизель, 142 мың жүрген. Бір ғана хозяин. Механикалық қорап болу керек. Қазір қарайын. 3 миллионға бұны алған үшін неге Тойота алмайды? Иә, механикалық қорап екен. Toyota Prado автокөлігі, 2004 жылғы, 120 нұсқа, коробкасы автомат, 8,5 миллион дейді. Газ, бензин, 4 объем. Ашып жібересің ба? Химчистка, анау мынау керек енді былайша. Химчистка керек дейді. Жеті орындық па, бес орындық па? Артында да бар негізі, жеті орын. Жеті орындық, жеті орындық. Кондер істеп тұр. Істеп тұр, иә. Кондиционер істеп тұр дейді. Химчисткамен несі керек болса. Короче, машинаны бір тазалап алу керек қой. 91 жылғы Volkswagen Универсал Passat, обмен бар дейді. 1,1 миллион деп қойыпты енді, келісетін шығар. Сіздікі ма? Келісетін шығар. Жаңағы нөмірге хабарласып көріңіздер. Mazda птичка, сыртын жөндеу керек. 98 жылғы, бензин, 1.8, механикалық қорап, 1,5 миллион дейді енді егесі. Келісеміз ғой дейді. Номерін қалдырдым. Птичка сұрап жатқан бауырларға арнайылап түсірейін деп. Сізге қандай автокөлік керек? Жазып кетіңіздер, сіздерге қандай автокөлік керек екенін. Келесі қыздың көзі қызылда деп тағы да айтайын. Үшінші қызыл автокөлік, 92 жылғы универсал Passat, көлемі 2 екен. Автокөліктің жағдайы жақсы енді, қызыл түс. 1,6 миллион болса беріп жіберемін дейді. Номеріңізді айтып жіберіңіз. 801 590 02 24. Осы нөмірге хабарласасыздар. Қарапайым дискісімен тұр енді, салонын көрсетейін. Аквариум қойып қойған екен. Қыстық баллонымен тұр. Летний жоқ па? Жоқ, летний жоқ. Летний баллондар жоқ дейді. Іші әдемі, иіс шығып тұр ішінен. Өтіп кетсін, аға. Номерін сұрап жүрсем, мына кісі мына жерде жазылып тұр екен ғой. 1 500 000-ге бермейсіз ба? 1 550 000. Күледі. Көреміз деп тұр ғой енді. 1 550 000-ге көреміз деп тұр ғой. Ай, беріп жібересіз ау, иә? Орыс учеттағы Лада 15 автокөлігі, механикалық қорап, 640 мыңға берем дейді. Номерін қалдырып. 2003 жылғы, газ, бензин. Не шаруа керек, не несін жөндеу керек? Вложение керек емес дейді. Автокөлік осы кезде от алып тұр. Қарапайым дискі. 90 жылғы Audi автокөлігі, Audi 100, 700 мың болар дейді. Газ, бензин. Көлемі қанша? 2,3 көлемі. Титановый дискі. Номерін қалдырдым. 700 мың теңге болар деп жазып қойыпты енді. Жоқ, бәрі. Део Джентра автокөлігі, 2013 жылғы, механика, 3 миллион 100 мыңға берем дейді автокөліктің егесі. Сырты боялмаған, ұрылмаған, әдемі болып тұр. 2012 жылғы Лада автокөлігі, 14 қой, 21 14. Газ жоқ, бірақ техпаспортта басылған дейді. Нөміріңді айтып жібер. 8 776 505 03 07. Болары қанша, болары енді қанша? 350-ге келеді. Миллион қаншаға? 1 350 000-ге келеді. 1 350 000-ға беріп жіберемін дейді. Қазақ учет автокөліктен енді. Нөмір әдемі ғой бұл автокөліктің. Америкалық нұсқадағы 30 автокөлік тұр мында. Автомат, 2 де 2, 4 миллион 200 мың дейді. Номері. Звондап, саудаласып көрсеңіздер болады. 95 жылғы тағы да BMW автокөлігін кездестіріп қалдық. Екі объем, 2 миллион дейді. 2 миллион. 2009 жылғы 45 Камри автокөлігі тұр. Көліктің егесі 5 миллион 800 мыңға беріп жіберем дейді. Қазір нөмірін қалдырам. 2009 жылғы, көлемі 2 де 5. Газ жоқ, иә? Газ жоқ. Мультируль екен. Дерево. Бесключевой бар ма? Бесключевой. А, бесключевой. Не ғой? Пуш старт қой, пуш старт. Бұл американец па, қалай? XLE ғой полный. XLE. Өтіп кетсін. Жақсы екен автокөлік. Волга автокөлігі. Бағасы жазылмапты. Электропакет, ГУР дейді. Саудасы бар. Номері көрінді. 2005 жылғы, газ, бензин. Жаңағы нөмірге хабарласып, саудаласып көрсеңіздер болады. Opel Vectra автокөлігі 700 мың теңге дейді, окончательно болар бағасы. Механика, көлемі 2, 93 жылғы, механикалық қорап, достар. Номерін көрсеттім. Центральный замок дегенінде птичек тұр екен. Қазір салонын көрсетсем. Көлемі 2 Audi универсал автокөлігі, 93 жылғы, 1 950 000 деп қойыпты енді. Саудасы бар дейді. Саудаласамыз дейді. Газ, бензин. Ақ түс. Бұл автокөлік механика. Механикалық қорап. Титановый диска. Қазір артынан көрсетейін. Достар, келесі шығарылымда қандай автокөліктер көрсетейік? Комментарийға жазып кетіңіздер. Лада Гранта тұр. Бағасын ғана көріп тұрмын. 4 миллион теңге дейді. Әдемілеп істеп қойған екен. Спорт. 2015 жылғы. Басқа ақпарат жоқ. Дискілері әдемі. Артында спойлері бар екен. 2019 жылғы Соната автокөлігі, заводской, газ, автомат, екі объемы. Окончательный 8 миллион деп қойыпты. Әдемі, иә? Кондиционер, климат контроль, круиз контроль, центр замок, сигнализация, бәрі бар ғой. В общем, ешкі, 124 кузов, 2,3-ке беріп жіберемін дейді. Номері, газ, бензин, көлемі 2,2, қорабы автомат. Көліктің сыртқы жағдайы өте әдемі. Жақсы, иә, жақсы автокөлік. Тойота Прадо автокөлігі, 120 нұсқа. Бұл автокөлік дизель екен, 2005 жылғы, объемы 3, автомат. Автокөліктің ағаның сұрап тұрғаны енді 8 миллион деп тұр. Көліктің іші жақсы сақталған. Міне, көліктің артқы бөлігі. Жеті орындық қой, иә? А, бес орындық екен, бес орындық автокөлік. Opel Vectra B автокөлігі, 95 жылғы, а, 96 екен, 1 300 000-ға беремін дейді. Автокөліктің егесінің номері, бензин, көлемі 1,6, қорабы автомат, қарапайым дискілермен тұр. Нексиянікі емес па? Иә, колпачок Нексиянікі. Сырты әдемі енді.